Атырау облысындағы Индер ауданының Көктағай ауылы көпке үлгі. 2700-ден астам тұрғыны бар елді мекен толықтай ауыз сумен қамтылған. Ауызішілік жолдар асфальтталған. Ал жастар кәсіппен айналысуға бет бұрып жатыр. Мына ұядай жерден Нұрлыбек Байғуатов 2021 жылы қаладан 30 бөдені әкеліп баптаған. Қазір бөдене басын 600-ге дейін көбейтіпті. Айына 2500 жұмыртқаға тапсырыс түседі. Енді мемлекет қолдаудың арқасында кәсібін одан әрі жандандыруды жоспарлап отыр. Үкімет жағынан қазір қолдаулар өте көп, қолдап жатыр. Соның бірі мына грант дейтін мәселе бар. Сол бұйырса қатысамыз деген ойдамыз. 1.380.000 соны алсақ орын жайымызды кішкене ұзартуға салуымыз керек. Ұсындығы 10 метр, ені 5 метр болса, шамасында болса, көлемінде соған енді 2000 бас ішіне сыйғызамыз деген ойдамыз. Көктоғайда көпті жоқ құрылғы бар. Батыржан Наурызбеков 2021 жылы мемлекеттік гранттың арқасында Түркиядан кілем жуатын құрылғы алған. Қазір Индер мен Махамбет аудандарын аралап жүріп, тапсырыс қабылдайды. Оған қоса ауыл тұрғындарын да жұмыспен қамтып отыр. Қазір 5 адам қызмет атқарады. 2021 жылы осы үлкен оборудование алатын уақытта мемлекет тарапынан 5 миллион теңге болатын қайтарымсыз грантқа қатысып, соның 3 миллион теңгесін ұтқан болатынбыз. Сондай мемлекет тарапынан көмек болды. Сонымен қатар сол грантқа көрсетілгендей ауыл жұмыспен қамтамасыз ету мақсатында ауылдың адамдарын жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз. Ауыл тұрғындарының негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Асыл тұқымды көшім жылқысын өсіруді де шаруалар қолға алған. Дегенмен жастар шағын және орта кәсіппен айналысуға көп көңіл бөліп отыр. Көрсетіп тұрған қолдаудан жалпы құр емес ауылдың кәсіпкерлері. Гранттар алып жатыр. Сосын мынау аграрлық несие корпорациясынан да несиелерін алып тұр. Мүліктерін қойып, жылына сол 4 адам, 5 адам, кей жылдар одан да көп несиелерін алып, жұмыстарын жасап отыр. Ауыл тұрғындарының қалаға көшкісі жоқ. Жастар мемлекеттен қолдау көп болса, ауылды көркейтуге атсалысатындарын айтады. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтеров, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау облысы.